Қайырлы кеш болсын. Бүгін енді мынау сұхбатты шығарып отырғанымыз мына Қанифаға байланысты ағайындар келіп, Қанифа нұрлап алып кетті ғой. Сол кезде келген кезде ол кісі ренжіді де, қара нәсіл деп айтып атсыңдар деп соған тоқталды бәрі. Енді бұл жерде осы халық қайтып кетші, осы жерде біз қалай түсінеміз, қара нәсіл деген не? Неге аға соны айтып атыр? Не істеу керек? Мен айтайын, бұл жерде ұрлап алып кетті дегенде де бұл қатты айтпай қой енді жалпы. Алып кетті. Рұқсат. Бауырлары деп келді ғой. Бауырлары келіп, жаңағы күйеуі Нұрмұхаммед бар. Сол осы жерден әйтеуір алып кетуге келді. Енді ұрлап алып кетті деп оны тағы да мен өзім түсінігім бойынша енді өзіне күшпен алып кетті. Күшпен алып кеткен нәрсені жалпы ұрлап алып кетті деп жатқызуға болады енді. Бұл жерде шамалы бір ақылға салып, үлкендер сөйлеп, бір жаңағындай жастардың несіне ақыл айтып, бір ақылмен бір мәмілеге келіп, ұрыс жанжалсыз жаңағыны шешуге болатын еді меніңше. Жаңағындай келіп, күшпеп, жаңағындай Қанифаны сүйретіп, машина салып кетіп, үйтудің қажеті жоқ еді. Жалпы Қанифаны былай қарап отырсақ, Қанифа енді жасы өзі кәмелет жастан өткен, өзіне өзі жауапкершілігі бар былай айтқанда. Жалпы одан өзінен бір ауыз сұрау керек еді сол жерде. Бұл жерде енді қалай енді сұраудың өзін, бұның қазір бәрі біз бейнетаспаға жазып отырмыз ғой. Сол бейнетаспаға түсіріліп, Қанифа осы жаңағы туыстарына барасың ба, әлде осы жерде қаласың ба, жаңағы Нұрмұхаммедпен де екеуің араларыңның шешімі қандай деп сондай нәрселерді осы бейнетаспаға жазып Қанифадан өзінен сұрау керек еді жалпы. Енді адам өзі қарсы болып тұрса бұл жерде, оны күштеп жаңағындай жоқ сен осылай болады деп оны мәжбүрлеудің де қажеті жоқ та бұл жерде. Өйткені Қанифаның ішінде тұрған нәрсені біз білмейміз ғой жалпы. Ол мүмкін жаңағы Нұрмұхаммед біз білмейтін нәрсе, ол мүмкін Нұрмұхаммедтен осылай өзі жаңағыдай басын босатып алғысы келіп жатыр ма, оны да білмейміз ғой. Сондықтан Қанифаның өзі бүкіл ненің бәріне осы Қанифаның өзі нүктені қоюға тиісті жалпы. Осындай даурықпай туыстары жаңағыдай енді білмейміз ғой, тағы да қарап отырсаңыз қанша олардың бұрыннан бір бірімен қатынастары қандай, оны да білмейміз жалпы. Иә, қазір енді әртүрлі сөздер болып жатыр, не болып жатыр енді оның бәрі осының айналдырып келгенде Қанифа өзі шешу керек. Енді қара нәсілге келсек жаңағындай, мына кісілер енді ағамыз айтып жатыр ғой, ол кісілерге сендер қара нәсілсіңдер, бұл жерде жаңағы мынау ақ нәсіл мен екі Қытайдан келген қазақтардың жаңағы қыздарын осы жақтағы ер адамдар алсын деп ондай да айтылып жатыр. Бұл жерде жаңағы қуат алмасын деп қара нәсіл мен ақ нәсілдің қуаты алмасып содан туылған бала ертен сол намандық ұрпақ туылып содан ертен тектері тазарылып, өйткені ол кісілерде сол жақтың идеологиясымен өмір сүрген ғой жоқ, Қытайдан келген қазақтар. Олар шынымен ол жақтың салт дәстүрлерін несін ұстап жүрсе, қазір қарап келіп жатқан адамдардың қарасаң қазақпыз дейді, бірақ та олардан да көрініп тұрған жоқ сондай бір салт дәстүрін нені ұстаған. Оларда жаңағыдай несінен ата бабасының тегінен ажырап кеткендері көп қарап отырсаңыздар. Неліктен олай айтамыз? Өйткені бәрі емес қой енді. Бар енді іштерінде жаңағындай қазақтың салт дәстүріне немқұрайлы қарайтын, жаңағындай сөзге түсінбейтін сондай жағдайлар міне осы қара нәсілдікке жатады. Қазір арам тамақ ішіп жатыр. Мына арам тамақтың өзін қай жерге жатқызамыз? Бұл дәретсіз істелінген тамақтарды ішеді, көрінген жерден ішеді. Соның бәрінің өздері саналары уланғанын өздері байқамайды да, оған қазір айналып келгенде мынау қара нәсіл десең ол сөзінің өзін мәнісін түсінбей тұр. Неліктен ол қара нәсіл екенін өздері соны зерттеп соны көрсе ғой, білсе ғой. Ал бір айтылған сөзге анандай жағадан алып түсініспестік жасап жатқан ол да тағы да дұрыс емес та. Менің айтатыным осы, әр нәрсені зерттеп мән жайын біліп алып егжей тегжейлі қарап алып содан кейін ғана бір неге шешімге керек, содан кейін ғана сөз айту керек та. Тек қана жаңағындай бір жақты болмай ол екі жақтыдан несін қарау керек. Сондай болу керек.
Kazak kazır kara otsanız ak nasıl dedi ağamız aytıp otur. Ak nasıl de kazı Kazakstan yerinde de ajırap azayıp ketken dedi. Ya. Yeah. Ol burun ata babamızın ustanıp kelgen salt dasturun kazır joqqa çıkarıp otur kibirler kara otsanızlar. Mına dinge salıp dün men de kazır ortada Kazak'tın ortası bölüp otur jastardın arasını. Tüsünüspeştik bo otur. Biru jana dinge namazga jığıl bit süyttip ol namaz özü üçin jane ya yeah. Kazak babasın, Kazak'tın özünün salt-dasturunu ustanıp jürük, onun bärin birge ustastırıp jürü kerek. Sonun bärin tüsünüklerin kazır dürüst aytılmay jatır osı jastarga kazır. Tarihtardın köbü närsesin kelgen kezde tarihtın burmalanğan jerleri de bar. Onu da kazır dürüstap aytıp atkan joq. Mına osı ağamız kazır, Tokberген ağamız kazır osının bärin kanşama jıldar boyu zerttep kele jatır goy. Ол оксы бекерден бекер осын бәрін айтып отқан жоқ. Оксыға тылсымнан хабары бар. Тылсымнан осында қаншама аян алып, сонымен жүрген кісі бұксы. Бұксының сөзін екінің бірі түсіне бермейді. Сол түсіну үшін жаңағындай мынау ата-бабамыздың тегіне жалғанып, ақ нәсілге өтіп, содан тазарынғаннан кейін ғана бұл ағана түсінуге болады жалпы. Көбі түсіне қоймайды. Көрдіңіз бе? Жаңағы айтып отқаным мен оксилерге шамалы айттым да енді сіздер ақсақал болып қазақ екеніңізді көрсетіңізші кәне деймін. Мына осындай шапан киіп, мына бөрікті болып неге жүрмейсіздер деймін да қазақ екесіздер деп. Оксилер айтады, ол киімде тұрған жоқ дейді мәселе. Киімде тұр, неге тұрған жоқ? Қазіргі жастарымыз бізді көріп, жолда мына ассалаумағалейкум деп амандасады. Өйткені қанында қазақ екен, соны оятып отыр ғой. Көрдіңіз бе? Сол ақсақалда сол киініп жүрсе, сәлемі де дұрыс болады. Көрдіңіз ба? Ақыл ойларда дұрыс болады. Оғыл кісілерге қазір жастар дұрыс қарайды. Қазір ақсақалдарды қазір сыйламайды қазір жастар. Білімі асып кеткен жаңағы жастар қазір ақсақалдарды да тыңдамайды. Не айтып тұрсың деп өзің аузын жауып тастайды. Мен өзім білемін деп. Көрдіңіз ба? Қазір үлкеннің айтып тұрған сөзіне тоқтаным жоқ қазір жастардың арасында. Не ол қайдан кетіп отыр? Өздерінің несін жоғалтып отыр қазір ақсақалдар. Оның бәрі міне жаңа мынау Ханифаның бауырларымыз деп тұрған 2-3 ақсақалдың содан байқауға болады осының бәрін. Қара нәсілдік екенін осы міне содан байқауға болады оксилердің. Өздерінің ақыл ойлары, саналары жабылып қалған. Міне мен де айтып отырмын оксилерге. Өздеріңіз зерттеңіздер. Ата бабамыздың тегіне қайтадан жалғануға соған бір амалын жасаңыздар деп айтып отырмын оксилерге. Ол мен оксилерді мынандай болсын, оны бір нәрсені жамандап оны етіп тұрған жоқпыз. Қазақ бір біріне бауырмашыл болу керек, қазақ бір бірін көтере білу керек, сөзін көтере білу керек, түсіну керек, аммен түсіну керек адам деген. Ондайдан бәрінен ажырап қалған қызығарып отырсыз. Қара нәсіл деген міне осы қазір қазақтың өзі кең даласында да осындай міне бір бірін қазір түсінбейді, жаға жыртыс бір біріне не ұрысса кетеді, қол алып жүгіре кетеді. Көрдіңіз ба? Оның бәрі осы міне қара нәсілдікке қазір мынау шаяндық болып мынау ұсақталып мынау неге төмендеп бара жатыр тектері қазақтың өзінің. Көрдіңіз ба? Міне айтарым осы жалпы не қандай осы жауаптарыңыз болса оның бәрін осы зерттеп өздеріңіз соны табуға тырысыңыздар. Сұрақтар болса. Сұрақтар болса иә. Бір бірімізбен мәмілеге келіп сөйлесейік. Зерттесін, көрсін. Бір екі үш ай жаңағы өзі тамақ істеп дәретпен ғана өзі жүріп ас ішіп көрсінші. Содан кейін көрейік қандай болатын ол кісілер. Жаңағы көрінген жерден тамақ ішіп дәретсіз жүрген қатынның қолынан тамақ ішіп көрсін. Сол кезде айтсын сонда ненің несін қандай болады. Хикметін көріп содан кейін айтады ол. Ал қазір өздері зерттемей құр сырттан ана жерде мына жерден айтылған сөздерді ауыздарына салып алып секта анау мынау деп жаңа атой салып жүрген ақсақалдарымыздың несі ол дұрыс емес. Ол ақсақалдыққа жатпайды ол. Сондықтан жаңағы ақылға келіп бір жақты болмай жаңағы екі жақты да дұрыстап зерттеп қарау керек. Енді бұл жерде біздің қызымыздың жағдайы енді неден көрдіңіздер ғой жаңа түсіріп алғаннан. Иә, оны жаңа полицейский қызметкерлерден қарадық. Ол кісілер жаңағы хабарласқан екен. Ол кісімен Ханифаны былай бейнетаспадан көріп қалдым. Бірақ мен айттым ол кісілерге, менің біздің де жүрегіміз ауырады. Біздің де қарындасымыз ол. Біз де көріп жүргенбіз. Біз де мен айттым жаңағы полицейскийлерге, туыстары болсын, кім болсын, бейнетаспамен бізге шықсын, бізге
өзінің жағдайын айтсын, сіздерге айтсын жағдайын. Сіздер оны барып тыңдаңыздар жағдайларын. Құзырлы органдар барып тыңдасын, оқсын, өзін тыңдасын. Не деп айтады екен? Ол тек қана жана туыстары ғана ана ауырып отыр, ол дұғаланған, ол бүйткен сүйткендігі болмайды. Оны Ханифаның өзінің аузынан шығу керек. Мына құзырлы органдар жаңағы заңға жүгінетін адамдар сол заңмен қарасын ол жерде. Оқсының мүмкін Ханифаның заңды осы несі құқығы бұзылып жатқан шығар мүмкін. Сол жағында қарасын барып жанашытын адамдар болса. Вот мен айтатыным сол бейнетаспадан шықсын, өзінің жағдайын айтсын. Ол жаңағы туыстарының ауыздарынан шыққан несі бізге қажет емес. Біздің өзіміз көзіміз жетуіміз керек. Жаңағы құзырлы органдарда оқсылардың да көзі соған жету керек. Ханифаның жағдайы қандай екен? Осы жерден кеткендегі жағдайы қандай болды? Енді қазір анжақта емделіп отыр дейді. Ол неден емделіп отыр? Соны бәрін егжей-тегжейлі жаңағы бейнетаспада бізге айтсын, көрсетсін. Осының алдында түсірілді ғой. Олар келінанды бір-екі күн түсіріліп, бүкіл жерге таратылды. Сол кезде қандай сөзі? Мысалы, екінің бірі осының алдында ақпарат беріп атты. Халық бәрі білет Ханифаны. Халық білет, халық сұрап атыр. Жаңағындай бауырларда айтып атыр, бізде 2-3 туыстарына сырттан хабарласып атыр, маза бермей жатыр дейді. Енді қайда маза берсін? Ол үткені Ханифаны елдің бәрі қазір танып қалған, шетелдерде де білет. Үткені оның Ханифаның шығарып атқан ақпараттарына бәрі таңғалып атыр. Көрдіңіз бе? Ол ақиқатты көрсетіп атыр, тылсымнан келген хабарларды көрсетіп айтып атыр. Вот. Сондықтан қазір халық сол Ханифаға осы ақпараттарына мұқтаж болып қалып отыр қазір. Сондықтан халық туыстарынан сұрап отыр. Не болып қалды деп? Адам жағдайын несін сұрайды. Үйткені бауыр жүректер жаңағы жаны ашиды. Сондықтан халық сұрайды. Қаншама халық арнап құрбандық шалып отыр. Атап. Амандығын үшін тез. Құрбандық шалынып отыр. Жаңағы Ханифаның амандығы үшін сол үшін көп кісі дұғада болып жатыр. Дұғада болып жатыр. Осы Ханифамыз аман болсын деп. Сондықтан жаңағындай бауырлары кішкене естерін жиып, кішкене мынау неге ашуға салмай, ақылға салып, бір жақты болмай, жаңағы екі жақтында несін тыңдап қарау керек бұл жерде. Енді осы жерде мен ойлап отырмын. Мен құқығымды қорғайтын ешкім жоқ екен, иә? Бұл кезде енді әрине туыстары жақын ғой бізден көре. Бұл жерде енді адам сұрау керек қой, мен мысалы менен сұрау керек қой, мен онда істегім келе ме жоқ па деген, барғым келе ме жоқ па деген. Иә, әр нәрсенің кәмелеттен асқан адамның өзінің несін құқығын өзі қорғауға. Енді біз заңға жүгініп жүрген зайырлы мемлекетпіз деп айтып отырмыз ғой. Сол зайырлы мемлекет болсақ, сол адамның жаңағы құқығы тапталып жатқан жоқ па? Жаңағы күйеуінен бір зардап көріп жатқан жоқ па? Сондай бір мекемелер бар ғой жалпы. Барып сұрасын, өз аузынан естісін оның бәрін. Тек қана бір жақты болмай, жаңа туысқандардың несін айтқанын тыңдамай, жаңағыдай Ханифаның да өзінің несін білсін, сұрасын. Енді осы мынандай ақпарат келіп отыр, оны Қытайға жібермекші деп. Енді ондай да әңгімелер болып отыр. Енді мына жерден қазір осы айғай-шудан алып кеткісі келіп отқан шығар туыстары. Енді әке шешесі енді Қытайда тұрып отыр ғой. Енді былай қарап отырсаңыз, сол Қытайдың қазір енді естіп жатырмыз ғой көп әлеуметтік желілерден. Сол қазақ бауырларымыз сол жақта бір Қытайдың жаңағы бір несіне душар болып қыспағында жүрген қазақтарымыз көп. Иә. Содан кете алмай жатқан қазақтар көп. Енді сол кете алмай жатқан мынау аман есен басына сауғалап осы жаққа келген Ханифа бауырымызды қазір сол жаққа қайтадан жіберсе, оның әрі қарайғы өмірі не болады? Сол жағында ойлау керек. Қызбалыққа салынбау керек жалпы. Кішкене артқа қарап ойлап, ақылға салып жасау керек те әр нәрсені. Енді ол ол жаққа барғанмен ешқандай нәрсе өзгермейді ол жақта. Әке шешелері ана жақта әкелсін деген сияқты айтып отыр. Олар да мүмкін ана жақта мәжбүрлеп жаңағыдай қысым салып беріп жатқан шығар. Ол кісі жуас деп естідім. Ондай да бар шығар мүмкін, иә. Бұл жерде айтылатын нәрсе ол Ханифа ол жаққа бара ма, бармай ма, оның бәрін Ханифа өзі айту керек. Дұрыс. Иә. Бұл жерде тек қана туысқандар емес, бұл жерде жаңағы зайырлы мемлекет деп отырмыз ғой. Осы әйел құқығын қорғайтын мекемелер бар ма? Сол кісілер бұл жерге қосылу керек, керек болса.
Bu жерде сол кісілер жаңағы заңды жүзінде ханифадан сұрау керек. Сен өзіңнің неңмен барайын деп жатсың ба ол жаққа? Әлде сені қыспа жаңағы қыспақпен немен қорқытып апарып жатыр ма? Соның бәрін өзінің аузынан естілу керек бұл жерде. Сондықтан соны жасалсын мен айтып отқаным. Жақсы, рахмет. Altyazı M.K.